Қадыр менде көрерменбіз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз студия төріне жайғасқан іше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Сайрам ауданы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлім басшысының орынбасары Нұрмахан Сапарбаев. Қош келдіңіз аға. Көңіл-күйіңіз қалай? Қалыңыз қалай? Қалай жеттіңіз? Жақсы. Тамаша. Мына енді қазіргі жұмыспен қамту жұмыстары қалай жүргізіп жатыр өздеріңізде? Сол туралы айтып берсеңіз. Енді Сайрам ауданы өздеріңізге белгілі. Облыс бұрын Шымкент қаласы еді, қазір үлкен мегаполис болды ғой. Үш мегаполистің біреуі соған іргелес жатқан үлкен өңір болып саналады. Халқымыз 231 миллион, 31 мың халқымыз бар. Бүгінгі таңда енді ол жұмыспен қамту мәселесі ауданның жаңағы экономикасында өзінің өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Өйткені халық тығыз орналасқан 11 ауыл әкімшілігіміз бар. Облыстық басқарма тарапынан кешенді жоспар жасалынып, барлық аудандарға тапсырма берілген. Соның ішінде Сайрам ауданына 7272 адам жаңағы жұмыспен қамту шараларына тарту міндеттелген. Бүгінгі таңда оның 6834-ін немесе 93% біз орындап, 6834 адамды жұмыспен қамту шараларына тартып жатырмыз. Одан бөлек тұрақты жұмыс деген мәселе бар. 14285 адам бізге жоспар бойынша, жаңа кешенді жоспар бойынша міндеттелген. Оның жаңағы 3014 адамын біз жаңа жұмыспен қамтып, тұрақты жұмыспен қамтып, жоспарды 70%-ға орындап отырмыз. Мемлекет басшысының 10 мың тұрғынға 100 жұмыс орнын ашу мәселесінде 2171 жаңа жұмыс орнын ашу міндеттелген. Бүгінгі таңда біз 2304 адамды жұмысқа тартып, жоспарымызды 106%-ға орындап отырмыз. Ұлттық жоба мәселесінде, ауданда 32 жоба бойынша, 32 жоба іске асырылуда. 303 орын жаңа жұмыс орнын ашуымыз міндеттелген. Бізге жоспарға сәйкес бүгінгі таңда 190 адамды жұмысқа орналастырып, жоспарды 63%-ға орындап отырмыз. Жалпы әлеуметтік жұмыс, жастар практикасы, қоғамдық жұмыс, алғашқы жұмыс орындары деген көрсеткіштердің барлығы бойынша біз 8 айға бізге міндеттелген жоспардың бәрін орындап, оған тиісті бөлінген қаржының бәрін толық 100% орындап отырмыз. Алдағы қалған 4 ай көлемінде осы мәселе ары қарай өзінің жалғасын тауып, бізге міндеттелген жоспардың бәрін орындап, жылды абыроймен аяқтаймыз деген үміттеміз. Барлығы толыққанда жұмыспен орналасып кетті. Енді қолдағы бар мүмкіндіктерге сәйкес, бөлінген қаржыға сәйкес, бос жұмыс орындарына халықты жіберіп, сол жұмыспен қамту шараларына тартып жатырмыз. Мынау 6 ай бойы жұмыс істеу дейтін нәрсе бар еді ғой. 6 ай бүйтіп стажировка деген сынды бірінші кіріп, сол жұмыспен қамту орталығында жұмыс істейді. Ол енді, ондай нәрсе бар бізде. Ондай нәрсе бойынша алғашқы жұмыс орын деген бар, жастар практикасы деген бар. Жастар практикасын 12 айға жібереміз, 30 айлық есептік көрсеткіш, 1500 теңге төлейміз. Алғашқы жұмыс орын деген 18 айға немесе 1,5 жылға. Бұны да 30 айлық есептік көрсеткіш төлейміз, 103500 теңге жаңағы білім беру мекемелерін бітіріп, 3 жылға дейін жұмыс таппай жүрген азаматтар болса, осы жеңілдікті алып, жұмысын істеп, ары қарай өзінің нәпақасын тауып жатыр. Ұрпақтар келісім шарт дейді, жаңағы 6 айыңыз сіздің айтып отырған. Бұған да жаңағы 30 айлық есептік көрсеткіш жаңағы төлейміз, 103500 теңге. Бұл енді жаңағы мен сияқты зейнеткерлікке шығуға жақын қалған адамдар 6 ай қалған кезде сол кісіге как наставник есебінде сол кісінің қасына жаңағы сол жұмысқа орналастырылады келісімшартпен. Ана кісі жұмысқа зейнеткерлікке шыққаннан кейін сол кісінің орнын жаңағы өзінің тәрбиелеген маманы алады. Бірақ айлығын да алады. Ары қарай жаңағы мемлекеттік қызмет тесттен өтіп, мемлекеттік қызметке өтеді. Соның үстіне күміс жас деген бар, 50 жастан зейнеткерлік жасқа дейінгі. Оларды да жаңағы 30 айлық есептік көрсеткіш төлейміз, 103500 теңге. Бірақ ол 36 айға, 3 жылға. 3 жылға осы кісілер 50-ден кейін керек болмай қалады ғой кейбір азаматтар. Жұмыс таппай.
Сол азаматтар жаңағы келісім үш жақты келісім шартқа отырып, жұмыспен қамту орталығы, мекеме, азаматтың өзі үш келісім шартқа тұрып, 36 айға, 3 жылға жаңағы сол адамды алам деген мекемемен жұмыс істеп, сол кісі сол жерде 3 жыл жұмыс істейді. Ары қарай егер жаңағы маман жақсы өзін көрсетіп, кәсіби біліктілігін жаңағы көрсете білсе, ары қарай тұрақты жұмысқа қабылдайды. Болмаса ары қарай тағы келісім шартты продлевать етіп беруге де мүмкіндігі бар. Ұзартуға. Иә, түсінікті. Мына жұмыспен қамтыдық жастардың барлығын деп жатсыз. Ал ішінде қайсы басым көбісін қамтыдыңыздар? Мынау үлкен кісілерді ме әлде мынау жастарды ма деген сынды ше? Негізі қазіргі бұл жаңағы қазір енді жұмыспен қамту бұрынғы орталығы қазір мансап орталығы деген болды. Олар қазір тікелей облыстық басқармаға бағынады. Аудандарда филиалдары қалды. Негізінен жастар. Осы біз қазір жастарды категориясы деген бұрын 18-ден 29-ға дейін деп есептелінетін. Қазір 18-ден 35 жасқа дейін деп белгіленді. 35 жасқа дейінгі 18 жас пен аралығындағы азаматтардың бәрі жастар категориясының санатына кіреді. Сондықтан қазір тек қана жастармен жұмыс істеп жатырмыз былай қарағанда. 90% жастар болады. Басым көбі қандай жұмыстар десем? Ол басым көбі жұмысқа орналасты. Не жоқ ол. Мына жаңағы мен айтып өткен категорияның бәрі жаңағы кәсіпкерлік нысандарға кетіп отыр. Мекемелер бар, ұйымдар бар, жеке кәсіпкерлер алып жатыр. Әртүрлі экономиканың әртүрлі саласына бұлар таңдамай өздерінің жаңағы білген мамандығына тура келсе болып соған кетіп жатыр. Өздерінің еркімен бірақ. Барлығы үш жақты келісімшарт негізінде. Түсінікті. Осы кезде сұрай кетсек, жалпы жұмыс берушілер тарапынан қандай мамандыққа сұраныс көп болып жатыр? Енді оның жаңағы мемлекет басшысы да жолдауында айтып жатыр ғой, техникалық мамандар. Жақсы айтишник, программистер керек. Жақсы жаңағы техник, технологтар, үлкен жаңағы техникалық жаңағы жабдықтау мәселесінде алға кеткен кәсіпорындар көбейіп жатыр. Сол техниканы игеріп кететін, алып кететін техникалық мамандар керек. Жақсы тепличный, теплицаның агрономдары керек. Қазір көріп отырсыздар, ауыл шаруашылығында қарқынды дамып келе жатыр. Қайта өңдеу саласы бар ауыл шаруашылығының. Онда да неше түрлі жаңағы технологтар бар. Жаңағы үйдегі жаңағы қазір үйдегі жапқандай ақ жаппайды, ол жерде үлкен технология, оның септигі бар, антисептигі бар дегендей сондай сондай өздеріне лайық жаңағы технологиясы бар. Соны жете меңгерген қазіргі заманға сай білікті мамандар керек. Тамаша. Жалпы қазір электронды еңбек биржасы бар ғой, еңбек кезет. Сол сайттың тигізіп жатқан пайдасы бар ма? Әрине пайдасы бар. Қандай пайдасы бар? Азаматтар барлық сауаты бар, егоппен, жаңағы лотуспен, жаңағы онлайн режимде документтерін тапсырып, мемлекеттен қандай қызмет алғысы келіп, соны жаңағы сіз айтқан жаңағы режимде тастап алып жатып, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Қазір мекемеге адам келмейді негізі. Жұмыспен қамту орталығына, жаңағы мансап орталығына бару мүмкін, жаңағы бірінші болып жаңағы жұмыссыз болып тіркелудің өзі де онлайн болып жатыр. Кейбір адамдар ауылдың шалғай ауылын аша біле бермейді, бірақ солар келіп сол жерде тіркеліп сөйтіп жаңағы өзінің қажетті қызметтерін алып жатыр. Негізінен онлайн режимде. Например, менің бөлімде құжат айналымының барлығы цифрландырылған. Цифризация деп жатырмыз ғой. 100% бөлім жаңағы цифризациямен жұмыс істейді. Электронный, барлығы электронды. Алу да, беру де, облысқа жіберу де, барлығы республикаға жіберу де, барлығы. Керекті данныйымыздың бәрін жаңағы әр саланың өзінің базасы бар. Мысалы, біздің өзіміздің әлеуметтік саланың базасы бар. Сол базаға кіреміз дағы ЕГОФ арқылы. Сіз туралы или там басқа өзімізге қажетті адамның иінін саламыз или фамилиясын салсақ, сол адамның бүкіл Қазақстандағы данныйының бәрі сол. Әр саланың налық, салық бойынша да, еңбек жалақысы бойынша да, басқасы бойынша да, жаңағы
семьясында қанша адам бар, қай жерде тұрады, барлық мәліметті өзіміз керекті өзімізге алып отырмыз. Сондықтан бұл жаңа нәрсе емес, уже халық оған үйреніп қалды. Бір-екі жылда бұл мәселеде үлкен жетістіктерге жетіп, алға кетіп қаламыз. Жаңағы дамыған елдердің азаматтары сап, бізде осындай жаңағы цифровизациямен айналысатын боламыз. Тамаша. Жалпы мына орталыққа жұмыс іздеп келген келушілерге жұмыс тауып бере алмаған жағдайда не істейсіздер? Яғни жұмыс оларда табылмаса. Жұмыс тауып алмай қалған жағдайда мемлекеттен грант беріліп жатыр. Атаулы әлеуметтік көмек алатындарға 2,5%-дан несие беріп жатыр. 5 жылға 5 миллионға дейін. Оның бір ерекшелігі 2,5% несие алады. Бірінші жылы жаңағы алған несиесінің өсім процент ештеңесін төлемейді. Пайыздан бір жыл коридор беріліп, екінші жылдан бастап кәсібін алған 5 миллионға дейін 5 миллион кредитті алып, өзін кәсібін дөңгелетіп, бірінші пайдасын бірінші жылы алғанға дейін төлемейді. Екінші жылдан бастап жаңағы несие беруші қаржы ұйымы өз қолына график береді, погашение. Сол график погашениеге сәйкес 5 жылдың ішінде жаңағы қарызынан құтыла береді. Оған дейін оның кәсібі дөңгеленіп, уже ол пайда көре бастайды. Үйде отырған жаңа атаулы әлеуметтік көмек алушыларға осының бәрін мен өткенде 11 ауыл округінің өзім басшы болып жаңағы ауыл шаруашылық кәсіпкерлік бөлім мамандарын, кәсіпкерлік палатасының мамандарын, ауылдың әкімдерін, әлеуметтік мамандарын бәрін аралап, ауылдың тұрғындарын жинап, АСП алатындардың барлығын залға әр жерде жинап, сөйтіп осы үгіт насихат жұмысын жүргізіп бәрін түсіндірдім. Бұл жаңа нәрсе, бұны пайдалану керек. Бұл мемлекеттің жаңағы айтады ғой, жұмыссыз адамға қармақ балық бермей, қармақ берді. Қармақты беріп отыр. Осы қармақпен өзі балық аулап жесін дейді. Сондықтан осыны пайдалану керек жаңағы. Нәтижесі шығып жатыр мен дағы осыдан. Нәтижесі енді көреміз енді. Қазір ауданға жаңағы определенный өзі жаңағы тапсырма берілген қаржы игеру бойынша. Сол бойынша аудан бойынша кәсіпкерлік бөлмеде, ауыл шаруашылық бөлмеде барлығы жұмыссыз жасап жатыр. Мұның ішінде біздің бөлімде жұмыс жасап, үгіт насихат жұмысын жүргізіп жатырмыз. Нәтижесін жылдың аяғында көреміз. Әзірге алып қойғандар бар. Атаулы әлеуметтік көмек алып, кәсібін дөңгелеткендер бар. Буквально бір 2-3 ай көлемінде бұл мәселе басталды. Бізге берілген тапсырма қазір нәтижесін беріп жатыр. Уже алып атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарына шығып кетіп жатыр. Қанша адам алған цифрын біле аласыз ба? Әзір бізге мәлімет қаржы ұйымдарынан келген жоқ. Бірақ осы 9 айдың қорытындысымен біз жаңа қаржы ұйымдарынан алуды жоспарлап отырмыз. Енді басталып отыр. Бұл енді өте бір күрделі нәрсе де, ол жаңағы несие алушының үйі кепілдікке қойылу керек. Өзіңдікі болмаса, туған туысқаның, ағаң інінің жаңағы үйі болса, соны кепілдікке қойып, құжаттарын дұрыстап, содан кейін барып аласыз. Үйіңізді бағалайды, оценка жасайды. Сол бағалаған сумманың 70%-ына дейін сізге несие береді. Егер үйіңізді 10 миллионға, мысалға деп айтып отырмын, 10 миллионға жаңағы бағаласа, 7 миллионына дейін сіз сол кредитті аласыз, несиені аласыз. Сондай условиялар бар, онымен аудан айналысып жатыр. Бұл мәселе тек қана биылмен ғана шектелмейді. Келесі жылда бұл мәселе ары қарай жалғасын табады, ары қарай тартамыз ғой енді. Осы жаңағы аз қамтамасыз етілген отбасыларды жаңағы тығырықтан шығарудың жолын іздестіріп жатырмыз. Мемлекетке қол жаюды қою керек негізі түбінде. Атаулы әлеуметтік көмекті негізі қанша адам алды Сайрам ауданында қазір? Атаулы әлеуметтік көмекке қазір бізде 2533 адам отбасы қазір атаулы әлеуметтік көмек алуда. Осы 8 айдың көлемінде 681 миллион ақша біз сол кісілерге тараттық, алды ол кісілер. Бұл жыл басынан бері тіркелгендер? Иә, 2533 отбасы. Оны ауылдың әкімі өзі қорытынды береді, оның тұрмыстық жағдайын бәрін тексеріп, сөйтіп біз бөлімге қорытынды береді заключение. Мына отбасы осындай атаулы әлеуметтік көмек алуға мұқтаж деген. Одан кейін біз барып сол адамның мәліметінің бәрін өзім айтып өткен бүкіл министрліктердің интеграцияланған базасын саламыздағы сол соғыс туралы мәліметтің бәрін жинап, действительно осы кісі мұқтаж ба, мұқтаж емес па деп тексереміз.
Тексергеннен кейін мұқтаж болып шықса, сол кісіге біз тағайындаймыз. Тамаша. Жалпы жаңа сұхбат барысында айтып қалдыңыз, я көбінесе жастар келіп тіркеліп жатыр деп. Енді сол жастардың барлығы дипломмен жұмысқа қамтылып жатыр ма, әлде дипломсыз да істейтін жұмыстар бар ма жалпы? Енді ол рынок қой, нарық дейді. Еңбек нарығы деген, еңбек нарығында жаңағы үлкен кәсіби білікті қажет етпейтін жұмыстар да бар. Жаңағы жұмысшы санатына жататын ондайлар да бар. Оны жоққа шығаруға болмайды. Ауылдағы енді жаңағы или қалада да көп адамның біліп алуға мүмкіншілігі болмайды. Семья жағдайы болады. Сондықтан оның барлығы жаңағы жоғарғы білім или арнаулы орта білім алып жаңағы бастық болатын жағдай жоқ. Жоқ адамдар жаңағыдай жұмысқа кетеді. Дала жұмыстарына кетеді. Вақтылы жұмыстарға кетеді. Көп қой. Сондықтан бұл нәрсені дұрыс түсінуге болады. Түсінікті. Аға, мынау енді жыл соңына дейін атқарылатын жұмыстар жөнінде айтып берсеңіз. Жыл соңына дейін. Енді мына біздің ауданның басшысы Арман Сәбитов, өңірге жаңа басшы келді. Келесі алып, мына мүгедектер мен зейнеткерлердің мәселесін қолға алып, қазір ауданымызда тең қоғам белсенді ұзақ өмір орталықтары салынуда. Құдай қаласа осы қазан айында іске қосылады деп отырмыз. Аудан келесі алып, ол кісі жаңағы қаржы көзін іздестіріп, сол мақсатқа 96,2 миллион теңге қарастырып, уже құрылыс жұмыстарын бітіп, осы қазан айының орталарында іске қосылып қалады. Іске қосылуға береді. Құрылыстардың жұмыс қарқынына байланысты. Сондықтан бұл мәселе өте бір жақсы нәрсе болып отыр. Ауданға бір жаңа адамның келіп, жаңа леп беріп, жаңағы мүгедектер мен ардагерлер осындай жағдай жасағанына өте бір қуанышты нәрсе. Сондықтан ол кісінің жұмысына табыс тілейміз. Рахмет. Жаңағы аудандағы осы санатқа жататын азаматтардың бәрі бір марқайып қуанып қалатын болды. Әңгімені ашығын. Рахмет ол кісіге. Сондай бір жағдай жақсы жұмыс жасалынып жатыр. Құдай қаласа жемісін көреміз. Тамаша. Енді ағамды өзіңізге тоқталсақ, қанша жылдан бері жұмыс істеп келе жатырсыз осы салада? Мен еңбек жолымды 1977 жылы бастағам. Түркістан қаласы, Түркістан ауданы ол. Жамбыл деген қалғоз бар, Кентау мен Түркістанның орталығында. Сол жерде зоотехник селекционер болып жұмысты бастадым. Қазір еңбек өтілім 40 жыл болыпты. Оның ішінде 36 жыл мемлекеттік қызметке арнаппын. Бір айдан кейін Құдай қаласа пенсия зейнеткерлікке шықсам, сөйтіп жаңа Қазақстанды сіздермен бірге құрып, ақыл сұрасаңыздар ақыл айтып, ақылыңыз керек жоқ десеңіздер, мен отыра береміз үйде, газет оқып, ақпарат тыңдап. Енді орныңызға бір адам дайындап кетіп жатсыз ба? Мынау дайындап жатырмыз. Жақсы жігіттер бар, қасымда да бар, үйретіп жатырмын. Өзімнен кейінгі қалып баратқан әріптестеріме де, менен кейін 10 жыл, 7 жылдан кейін шығатын әріптестерім бар, қол астында жұмыс жасайтын. Ол кісілерге де ақылымды айтып, сөйтіп айтып, өзім тәжірибемді беріп, соғыстар менен кейін соғыстар осы жұмысты жалғастырсын деп үйретіп отқан жағдайым бар енді. Жалпы мамандар жеткілікті ме осы жұмыспен қамту орталығында? Қазіргі мамандарда кәсіби жағынан да адамгершілік жағынан да жақсы. Қоғам тәрбиелеп жатыр ғой бізді. Мемлекет басшысы да айтып жатыр. Ауданның басшылары да, облыстың басшылары да бәрі осы жаңа Қазақстанды құруға жұмылдырып жатыр. Сол бағытта келе жатырмыз. Пока. Жақсы. Рахмет аға, бізге келіп осылай сұхбат бергеніңізге алғысымыз шексіз. Енді осы тұста көрермендерге айтар ыстықлас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезегі өзіңізде. Көрермендерге ел тыныштығы болсын, экономикамыз дами берсін, жұмыссыз азаматтар болмасын. Жұрттың жаңағы көшеге шығып артық әңгіме айтып, жаңағы неге уақытсыз болмасын, тек қана жұмыс істеп жаңа Қазақстанды бірге құрайық. Тамаша. Сізге көп-көп алғыс білдіреміз. Бізге келіп осылай жұмыстарыңызбен таныстырып, атқарылатқан жұмыстар жайында айтып бергені үшін жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Аман болыңыз.